экранға мұқият қараңыз суреттегі адамдардың ішінен ең қорқыныш ұялататын адамды таңдаңыз бұл тестті шы ғасырда венгерлік психиатр Леопольд сонди жасаған оның басты мақсаты адамдардың тереңде жатқан импульстерін анықтау арнайы таңдалған суреттегі адамдардың қайсы қорқыныш сезімін оятатынын білу арқылы адамның мінез құлқын анықтауға болады бір сіз ешкімге зияны жоқ өзгелерге көмектесуге дайын тұратын адамсыз егер сіз кеңседе жұмыс істесеңіз басшыңызға сізді басқару оңай емес егер нақты бір жұмысты өзіңіз істегіңіз келмесе жалған кедергілерді ойлап табасыз екі сіз мейірімді орыскер керісті ұнатпайтын адамсыз сырт көзге жауапкершілігі мол өз эмоцияңызды бақылай алатын адам секілді көрінесіз сіз өз сезіміңізге берік әрі тұрақтысыз адамдармен тез тіл табыса білесіз 3. сіз табиғатыңыздан консерваторсыз өзгерістер мен жаңалыққа күмәнмен қарайсыз көп адамға сен марта бермейсіз тұйықсыз жаңа ортаға тез бейімделе алмайсыз сіздің ең үлкен қорқынышыңыз эмоцияңызды бақылай алмауыңыз тез өкпелейсіз өте салмақты адамсыз 4. сіз кез келген адаммен тез табысып кете аласыз адамдармен әңгімелесуден ләззат аласыз алайда көпшіл болып көрінгеніңізбен ашық адамдардың қатарына жатпайсыз яғни адамдармен қарым қатынасыңыз терең әрі жақын бола бермейді жүрегіңіздің түбінде айналаңыздағы адамдардың сізге қажеті жоқ деп ойлайсыз бес сіз сырт көзге сыпайы рухани бай адам ретінде көрінесіз алайда ұялшақ тұйық адам болғаныңызбен жүрегіңіздің түбінде айналаңыздағы адамдардың назарын өзіңізге аударғыңыз келіп тұрады сырт келбетіңіз бен жүріс тұрысыңызға көп мән бересіз сіз секілді адамдар әдетте өте сирек кездесетін мамандық таңдайды немесе ерекше қызығушылықтары болады алты өзіңізді бағалауыңыз төмен қандай жағдай болмасын өзіңізді ғана кінәлайсыз бұл күйзелістің алғашқы белгілері қазір қиналып жүрген болуыңыз мүмкін және бұл жағдайыңызды сырт көзге білдірмей өз бақылауыңызда ұстауға барынша тырысып жүрсіз жеті араңдатушылықты шуды ұнатпайтын адамсыз өте ұстамды есті салмақтысыз әрбір сөйлеген сөзіңізді жүріс тұрысыңызды қатаң бақылауда ұстайсыз сегіз бұл сөретті таңдаған адам ер жынысты болса ер азаматқа тән барлық қасет бір бойынан табылады ал егер әйел болса нәзіктік сұлулық секілді әйел зәтіне тән барлық қасеттердің бойында болу үшін барын салады яғни 8 сегізінші нөмірлі суретті таңдаған адам ер мен әйелдің аражығын айрық шайықындайды. құрметті достар сіздер қайсын таңдадыңыздар